Қарағанды облысының ең үздік дәрігерлері анықталды. Денсаулық сақтау саласы қызметкерлерінің кәсіби мерекесінде аймағымыздың озық мамандарын облыс әкімі арнайы құттықтады. Мереке қарсаңында марапаттармен қоса абзал жандардың құрметіне танымал эстрада жұлдыздарының қатысуымен ауқымды концерттік бағдарлама ұйымдастырылды. Соңғы лазерлік технология мен жарық шақтардың шоу бағдарламасы арнайы тақырыпта дайындалған театрландырылған қойылым. Осының бәрі қарағандылық дәрігерлердің құрметіне жасалған мерекелік шараның бастамасы ғана болды. Биылғы мерекені ерекше форматта дайындаған денсаулық сақтау басқармасы кештің өнерпаздарынан бастап жүргізушілеріне дейін мән берсе керек, концерттің тізгінін Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Нұрлан Абдуллиннің өзі қолға алды. Сонымен кештің көптен күткен ресми бөлігі де басталды. 8 номинация бойынша іріктеліп алынған облысымыздың үздік мамандарын аға буын өкілдері мен аймақ басшылығы марапаттады. Медицинская сестра центральной больницы города Сарань. Жыл бойы атқарған еңбектер үшін мыңнан іріктеліп шыққан дәрігерлердің алғашқы санаты, яғни ең үздік акушер гинеколог аталымы бойынша Балқаш қаласынан келген Телікбаев Роза марапатталды. Педиатрлардың үздігі мәртебесі атағын Терекина Людмила иеленді. Ал жалпы тәжірибедегі дәрігер атағын Нұра аудандық емханасының маманы Белгенов Жібек пен теміртаулық дәрігер Мартинко Валентина бөлісті. Ощущение, конечно, радости. Бүгін мен үшін ерекше күн, себебі төл мереке қарсаңында облыс әкімі сыйлығын иеленіп отырмын. Ұйымдастырушыларға осы марапаттар үшін үлкен алғысымды білдіремін. Бұл біздің қызметке деген құрмет деп білемін. Барлық әріптестерімді келген мерекемен құттықтаймын. Дендері сау болсын, бақыт тілеймін. Аймағымыздың озық хирургы санаты бойынша облыстық медицина орталығының бөлім меңгерушісі Құлманбетов Нұрлан үздік шықса, орта медицина қызметкері атағы Саран қаласынан келген Чепельник Еленаға бұйырды. Осы саладағы тағы бір марапат үздік ұйымдастырушылық қабілет үшін номер 3-ші емхана директоры Оранқұлов Сәнияға табысталды. Ал ең басты мамандығына адалдық үшін номинациясы бойынша озық деп Мақажанов атындағы облыстық травматология және ортопедия клиникасының профессоры Мақашев Отан марапатталды. Негізгі сыйлықты табыстаған облыс әкімі Ерлан Қошанов аймағымыздың барлық дәрігерлеріне жылы лебізімен құттықтау тілегін жолдады. Это люди целый год работали, чтобы сегодня оказаться. Өмірде дәрігердің ыстығы ықыласымен аялы алақанын сезінбеген адам кемде кем. Сіздердің көмектеріңіздің нәтижесінде тоқтаған жүрек қайта соғады, үзілген үміт қайта жалғанады. Мыңдаған адам өмірге қайта оралып жатыр. Міне біз қанша қымбатпыз медициналық аппаратты алып жүрсек та, ол аппарат өзінен өзі емдемейді, адамдарды емдейтін дәрігерлер сіздер. Сондықтан сіздерге тағы да үлкен рахметімді айтқым келеді. Біздің қазақтың бір дана сөзі бар. Әйел бір қолымен бесікті тербесе, екінші қолымен әлемді тербейді дейді. Ал мен айтарым, дәрігер екі қолымен де сол әлемді тербеп отыр. Маусым айының екінші жартысындағы абзал жандарды ұлықтау рәсімі еліміз бойынша 2006 жылдан бері тұрақты өткізіліп келеді. Биылда дәстүрден жаңылмай аймақтың үздік дәрігер атақтары өз иелерін тапты. Бас аяғы бір жарым сағатқа созылған мерекелік шарадан кейін сәл тыныққана халаттылар асығыс жұмыс орындарына аттанып кетті. Себебі бізді мыңдаған адамның өмірі мен денсаулығына деген жауапкершілік күтіп тұр, дейді дәрігерлер.